Саламатсыздар ма окуучулар, 7-сынып алгебра китабынын 6102 эсебин чыгарайык. Бизге амалдарды орундаңдар делинген. Олай болса биз кайтемиз, жакшанын ичинен баштап орундайбыз. Эндеше жакшанын ичиндеги берилүүн жазайын. А бөлүнген. Мына жерден жакшанын алдына ортак көбөйткүч 2-ни чыгарып жиберсек болады. Сонда жакшанын ичинде калады а минус 4-ти 2 бөлүп 2 минус а квадрат плюс 4. Мына жерде де дәл солай жақшаның алдына ортақ көбейткіш етіп 2-ні шығарып жіберсек болады. Сонда жақшаның ішінде қалады а квадрат минус 8-ді 2 бөліп 4. Минус 2 бөлінген. Бұл жерде де дәл солай жақшаның алдына ортақ көбейткіш аны шығарып жіберсек болады. Сонда жақшаның ішінде қалады а плюс 2. Ал енді ортақ бөлім береміз. Мына жерге жетіспей тұрған а бар және де а плюс 2-ні береміз, е? Мына жерге тек қана аны береміз. А квадрат минус 4 дегеніміз а минус 2, а плюс 2 болып жазылады формула бойынша. Енді мына жерге береміз, 2-ні береміз, және де а минус 2-ні береміз. Ал енді көбейтіп жазайық. А менен аны көбейтем, а квадрат, мына жерде тағы да бір а бар, сонымен аның кубы болады. А менен 2-ні көбейтем, 2а. 2 аны амен көбейтемін, 2 аның квадраты болады. Минус, аменен а квадратты көбейтем, а куб. Аменен 4-ті көбейтемін, 4а болады. Минус, 2 менен аны көбейтем, 2а, және де тағы да 2 мен көбейтемін, 4а болады. 2 менен 2-ні көбейтем, 4, 4-ті 2 мен көбейтем, 8. Плюс 8 болады, себебі мына жерде минус бар, мына жерде минус бар. Минус менен минус бізге плюсті береді. Бөлімін жазатын болсақ, 2 бар, а бар, және де а квадрат минус 4 бар. Тең. Ал енді ұқсас мүшелерін біріктірейік. А куб пен а куб қарама-қарсы таңбалы сандар болғандықтан жойылып 0 болады. Сонда қалады 2а квадрат минус 4а минус 4а минус 8а плюс 8 бөлінген 2а, а квадрат минус 4. Алымынан біз ортақ көбейткіш етіп, жақшаның алдына 2-ні шығарайық. Сонда жақшаның ішінде қалады а квадрат минус 8-ді 2-ге бөліп 4а плюс 8-ді 2-ге бөліп 4. 2а, мынау дегеніміз бізде бұл формулайы а минус 2, а плюс 2 болады. Тең. 2 менен 2-ні қысқартып жіберейік. Мынау бізде 2 өрнектің айырмасының квадраты болады. Яғни а және де 2 деген 2 өрнектің айырмасының квадраты формула. Бөлімінде а бар, а минус 2 бар, а плюс 2 бар. Ал енді ұқсастарын қысқартатын болсақ, а минус 2 менен а минус 2-нің біреуі қысқарады, сонда қалады. Алымында а минус 2 бөлімінде а бар, және де а плюс 2 бар. Осымен біздің жақшаның ішіндегі амалымыз орындалып аяқталды. Ал енді мынаны бөліп береміз жақшаның ішінен шыққан санға, е? Ендеше жазайық. А минус 2 бөлінген. Жақшаның алдына мен бұл жерде ортақ көбейткіш етіп 4-ті шығарып жіберсем болады. Сонда жақшаның ішінде қалады а квадрат плюс 16-ны 4-ке бөлсем 4-а қосылған 16-ны 4-ке бөлсем 4. Бөлінген а минус 2, а плюс 2. Біз енді бөлу амалын орындағанда қайтеміз. Бірінші бөлшекті қалпынша жазамыз, екінші бөлшектің алымы мен бөлімінің орындарын ауыстырамыз. Бірінші бөлшек а минус 2 бөлінген 4 бар, және де мынау бізде формула болады. Қандай формула десеңіз, 2 өрнектің қосындысының квадрат, яғни а және де 2 деген 2 өрнектің қосындысының квадраты болады. Көбейтілген. Екінші бөлшектің орындарын ауыстырамыз. Бөлінген а минус 2. Ал енді қысқаратындарды қысқартайық. А минус 2 мен а минус 2 қысқарады. А плюс 2 мен а плюс 2-нің біреуі қысқарады. Сонда қалады бөлшектің алымында а бөлімінде 4. А плюс 2. Вот бұл біздің бірінші есеп. Енді екінші есебіміздің берілуін жазайық. А минус 2, а квадрат қосылған, а 2 қосылған, а квадрат минус 1, а минус 2.
Келесі жақшаның ішінде көбейту 2x плюс a, a қосылған 2a плюс x бөлінген x. Алдымен қайтеміз. Бірінші жақшаны орындаймыз. A минус x. Бұл дегеніміз бізде формула 2 өрнектің қосындысының квадраты. Яғни бұл жоқ, бұл 2 өрнектің қосындысының квадраты бола алмайды екен. Егер мына жерде 2 болған болса, бұл жерде 1 болғандықтан бола алмайды екен. Сондықтан біз қайтеміз, тура ортақ бөлім беріп шығарайық. Мына жерге a минус x-ті беремін. Мына жерге a квадрат қосылған a x қосылған x квадратты береміз. Ал бірінші жақша 1 деп қояйын, түсінікті болу үшін, ал енді көбейтіп жазайық. A минус x, a минус x бар, иә? Бұл дегеніміз a минус x-тің квадраты деген сөз. Яғни a-ның квадраты минус 2 a x плюс x квадрат болады. Минус a квадрат. Мына тұрғанды біз бірмен көбейтетін болсақ, ешқандай өзгермейді, қалпынша шығады. Және де мына жерде минус болғандықтан таңбалардың барлығы минус болып өзгереді. Минус a x минус x квадрат болады. Бөлінген бөлімінде a минус x a квадрат қосылған a x қосылған x квадрат. Енді x квадрат пен x квадрат қарама-қарсы таңбалы сандар болғандықтан жойылады. A квадрат пен A квадрат қарама-қарсы таңбалы сандар болғандықтан жойылады. Сонда қалады минус 2AX минус 1AX. Біріктіретін болсақ минус 3AX. Бөлімінде A минус X бар. A квадрат қосылған AX қосылған X квадрат болады. Бұл біздің бірінші жақшамыздан шыққан сан. Бірінші жақша, енді екінші жақшаны орындаймыз. Екінші жақшаның берілуін жазайық. 2x плюс a бөлінген a қосылған 2a плюс x бөлінген x. Ортақ бөлім береміз. Мына жерге x-ті береміз, мына жерге a-ны береміз. 2x пен x-ті көбейтемін. 2x квадрат қосылған. X пен a-ны көбейтемін. 2a қосылған. A мен 2a-ны көбейтемін. 2a квадрат қосылған. A мен x-ті көбейтемін. AX. Бөлімінде AX бар. Ал енді жазатын болсақ, 2X квадрат. XA-ға, XA-ны қосатын болсам, 2AX қосылған 2A квадрат бөлінген AX тең. Бөлшектің алымынан біз жақшаның алдына ортақ көбейткіш етіп, 2-ні шығарып жіберсек болады. Сонда жақшаның ішінде қалады, X квадрат қосылған AX қосылған A квадрат бөлінген AX. Вот біздің екінші жақшамыз аяқталды. Енді біз қайтеміз, бірінші жақшадан шыққан сан мен екінші жақшадан шыққан санды өзара көбейтеміз. Ендеше соны көбейтіп жазайық. Бізде бірінші жақшадан мынау шыққан, мында, иә, мынау шыққан, осыны жазамыз. Минус 3AX бөлінген A минус X A квадрат плюс AX плюс X квадрат көбейтілген 2 x квадрат қосылған AX қосылған A квадрат бөлінген AX. Мына менен мына екеуі қысқарады. AX пен AX қысқарады. Сонда қалғандарын жазатын болсақ, минус 3 пен 2-ні көбейтем, минус 6 бөлінген A минус X. Вот, бұл біздің екінші есеп. Осымен біздің 102-ші есебіміз аяқталды. Егер есеп түсінікті болса, түсінікті болды деп комментария қалдырып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет. Немесе мынан деп жазуға да болады. Минусты алдына шығарып жіберем, 6. X минус A деп тез жазуға болады. Егер есебіміз түсінікті болса, түсінікті болды деп комментария қалдырып лайк басуды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет.